Қырымның табиаты, тарихы, белли ерлерінің адлары, бұ ярмада да қайнап шекілленген қырым татарларнен бағылы. Халқының ветан перверлігі де, жесірлігі де, таби қараманлығы да бүтінлей бұ топырақтан келіп чыға. Бұ мекенінің әрбір көйі, әрбір иқынтысы, мағрур қаялары, сайсыз қобалары, дағылары, әфсаневи орманлары, тылсымлы арынық суылы озенлері, чоқырақлары, берекетлі бағбақчалары, кеңіш чөллері, қара деңізі, сайсыз дестан ве әфсанелер. Бұлар әпсі қырым татарларының мүджизеви ве әзіз ветаныдыр. Менім үшін бұл дағылар, бұл Ахмешжет, бұл Бақчысарай, бұл Ақияр. Менім үшін бұл бізім тоқпырағымыз, бізім тарихымыз, бізім ижадымыз. Ана бабаларымның, қартына қар бабаларымның тоқпырағыдыр. Менім ақылыма бір аталар сөзі келе. Мен оны бек екші көрем. Ана көбі яр олмас, ватан көбі ер олмас. Менім же бұл аталар сөзі бек екші ақықатны тасвир әті. Бөйле. Менім үшін ватан бұл инсанлар. Бұл байрам күні біз құрантамызнен ұрпым шыға келеміз, сонда бір қартана чық бар. Белкі біз оны танымайық, ама білеміз, сонда бір қартана бар, она кірмеге мұтлақы керек. Селем Лашаев, Байрам Лашаев, Ел Опейев. Сон қавенің қоқысы, чебіреклерін қоқысы. Ве балларын ойнағанда бөлесіз шығармалары мен үшін бұл батым. Бе балалар шынды бізім вақтымызда, балалар ана тілінде лафеткенде біз өле құбанамыз. Бай, не дүмбер лафетесін. Үште менім үшін батан инсанлар ве құқылар. Язық ке бізің хаятымызда чеш түрлі қиын фадиялар олғаны үшін чоқсы мына мәдениет парчаларымызны ғайып еттік. Ве оларға шынды күндегі өмірімізде не қайтамыз, не түшінеміз. Бұ мәдениет тарафтан, мәдениет дегенде чоқсы ақылына не келе? Бір балабан концерт залы.
ансамбль. Ансамбльның енді үстіндегі киімлері асыл милетімізге лайық мы, жоқ мы, о да айры бір меселе. Амма ште боле бір тантаналы, мерасим, музыкалы, ойынлы, тойға ұшағаны кебе. Мына бұ біздің жүмдікі мединетімізден хабиріміз бұ. Ләкін мединет бұ кечілмез бір озен, балабан бір дақ, соңы көрілмеген бір деңіз. Ве біздің мединетіміздің мына темелден білежек олсаң, кімерде омырыңды етмес. О, тек сана, тек концерт, концерт залы, ве той дүгіл. Ве епіміз бұны аңласақ, да күчлі олып. Мен үшін, менің фикірімде, қырым бұл бірден бір бұл халқы, адамлар. Чевре четте, сіз, мен, о, әр ерде бізім достларымыз, бізім сойсапларымыз, бізім ана-бабаларымыз, сойдашларымыз, сыныфдашларымыз, бұл епісі қырым. Шын үшін біз бірден бір озыны аламақ керекміз, бір-бірінізіні аламақ керекміз, ұрымет етмек керекміз, ве динлемек. Бұл пек мұйымдар. Чүнкі егер біз динлемекміз озыны, біз әмде біздің медиетіміздің, әмде біздің тарихымыздың, әмде біздің тілеріні, бірден бір тіліні біз жаламыз. Жал. Жоямыз. Шын үшін бізде әр вақыт, бізге бірден бір керек ұрмет етмек, ве динлемек бір-біріңізді. Мұна оле менде фикер. Қырым бізлер үшін бізім тамырларымыз, бізім ветанымыз, бізім чөлеріміз, дағларымыз, бұ бізім аятымыз. Мен белесем. Оның үшін біз Қырымдан вазгешсе едік, бекімде бізде йоқ олар едіқ. Бізде бар Исмел Гаспринскин, Манчел Беджихан, Бекері Чобан заде, Ешрешін заде. Бұ адамлар қайсы пек чоқ озын ден сон, пек чоқ мединетіңізді, пек чоқ фикерлеріміздің қалдырдылар. Қайсы біз тек керекміз аламақ. Чүнкі пек чоқ оларының әсерлер, біз әсерлерінен біз да таныш олмадық. Езіқлар олсын. Сам деле, так. Ве мединет үлкіде мына бұ тербиеден, әдептен башлай. Бұ біздің милетімізге айт не ғадар инжеліклер бар. Бұ, меселі, бүйіклерімізге селем бергенде қол өпмеге. Бұ, күзел инжелікті. Бұның манасы, бұ, бүйікке олған үрмет, оле күзел бір тарызда мұна мединетімізде бар. Қаршыңа шыққан ватандашыңа әлбеттеке селем бережен. Күлер үзлі олажен. Ярдым етеген. Мына бөле омырымызды қоңшыларымызға, достларымызға ве атта бізге таныш олмаған ватандашларымызға мына Қырымға көчкен ілк елларында олғаны кебе, бұ шынды бағымыз бір-бірімізге қалмады. Бұ үзілді кетті ве евел мына қоңшы халықтарымыз шашайды бұ қырым татарлар бір-бірін мына бөле бір ет тырнақтан айырылмай деген дайын мына бөле олғаны үшін шашайдылар. Бұ насыл ши, тек сізге не сой олған не дост олған адамға бар жүрекінен бар көңілінен ярдым етме тырышасыз. Ана бұ да әлбетте мединетің парчасы. Арзы қыз ефсанесін білесің? Мен пек қатырламайым. Да. Меселе алтын бешоқ. Мен кешкене олғанда, менде, мен бір фикірім еді. Чүнкі алтыны
бахмах, алтыны бахмах истемек керекмей, чынки озыны жиыларсын. Лекен оскен оскен сон, мен та анладым, насыл айтмах. Алтын, алтыны мүмкін тапмах, лекен дағыларда дегіл, анда шырт түрлі ерлерде дегіл, алтыны керек тапмақ бірден бір, ос қалпте, ос юргенде, ос жанда демек. Мұна өле. Ер бір яшайышын басамағында адам ой эфсанелерде өзіне мана тапар, емде дерс алыр ой эфсанелерден, чүнкі бұ асырлар ішінде біздің қырмымызда, біздің ватанымызда пейда олған ши, ве анда бүтін біздің тарихымыздың күчі, мединиетіміздің күчі, біздің едебіміз әр ши ішінде сақлы. Оның үчін эфсанелер әлбетте епіміз үчін қиметлі бөле бір хазине, чоқсы ачылмаған да хазине ве балабан бір мирастыр. Бен білесем, біз бұнда яшағанда әр вақыт башқа ерлерде бақамыз. Анда да яқшы, анда адамлар да яқшы яшайлар, анда да дүлбер. Ама башқа ерге кеткен ве яшаған инсан еп ватанға баға ве хайтмаға істей. Бұл вақыт, белкі біз шынды геншілер ватан недір бұл дұйғысыны дұймайық, ама бізім биталарымыз не үшін бұнда қайтмаға істеділер. Әне, әф недір, яғни ватан да одыр. Яғни бұнда озыны, яғни бұл топырақларын инсаны кібі дұясын. Яғни сен бұна айытсын. Егер біз Қырымда олмасақ, бізім үшін, бізлер үшін бұл аят мен білесем, манасыны жоя. Сәлем алейкум. Алейкум сәлем. Бауырларым, сіз Қырым татарысыз? Да. Асан Сабри Айвазов кім болғанын білесіз? Нет, наверное, даже не вспомню сейчас. Я Чобанзаде. Бекір Чобанзаде. Нет, не слышал. Қырым татар эфсанелері, масаллары ақында ешкендерсіз? Ну, слышала. Виташка рассказывала, но сейчас как-то не до этого. И сейчас какой уже век? Уже 21-й, какие былины, сказки и так далее. Сейчас все уже дети информационные, так скажем. Поэтому. Я сезон арзумус насыл. Арзумарум себе. Йох, мне тороплюсь очень сильно. Можно я уже побежала? Очень нужно. Мисхор көйінің денізге яқын ашағы мәлесінде
ақыллы намыслы, чалышқыр, елел тапып күн кечерген ве бұның үчін көйдешлері тарафындан бойык сайғы ве итібар қазанған Аби қарт адында бір көйлі яшай еміш. Аби ағаның қара көзлі, чат мақаш, ұзын бойлы, инже белле, ақылдан елеген ниже яшларының яғыларын үйреткен Арзы адлы екәне қызы бар екен. Күнлер кечкен, арзы кеткен сайында дүлберлешкен, баба юртында, анасының янында ойнап күліп яшаған. Оның шен күліші, ерлаған түркілері бақ бостанда, өзен бойында, вечешме янында, ұмымен көйінің әр бір көшесінде ештілген. Арзы білген түркілеріні ерлап, ялыдаки чешмеге кетіп келе екен. О, далғаларыны, чешіт түсте чақыл ташчықларыны сейретмекні пек севе. Нас яшамақ керек бұ дүнияда. Ақыл өгіреті елдер анда. Бұтын қайсын бақсың масалын, ече манасы бек терен. Анда терен, терен фікірлер бар. Яшылар үшін бұ балабан бір насихат, васиет андан дұймақ мүлкен. Ақылға, аңнаған қалса, саңнамағынға дауыл зұрна да аз дейлерді. Оны аңнаған көңілін оқыса, о аңнар не. Епсінде, епсінде бір ұсыл бар, бір не фікір бар. Оны сезмек керек, сезмек керек, дұймақ керек. Базылары оқылар, мұн дәрежесін тек оқылар. Далмақ керек оның үшіне. Не үшін бұл екен? Оқадар севген о қарт өзін қызын. Не үшін о қыз, о кележек ана. О кележек ветан десен олажақ. Ана дейінші, о ветан дегенші. Да? Оның үшін оның песлеп, өзіл бақмақ, оны манасы оле. Сенде уже үрегінде бұл қойылған. Сен... Білесің, сен доған ерің, сен топырағың, о сені просто білесінім, не деймін де, бек бағылысың сен шығы доған ерің топырағына. Йоқ, йоқ, это бүтін бізден әвел болған кечкен елжедатларының бағ болма керек, сен тамырың болма керек. Егер о шилер болмаса, сен тамырың йоқ. Все, сен өсмесің да, манқұрт олып қалажаң да, понимаешь? Веданды яшасаң да, сен тарихың ек, дұршыңың манқұрт. Бүтін мұна эфсанелер, бүтін хикаелер, я не знаю, там, нелер, масалар, ербіші, конечно, бұл нақаду болма керек. Сен бақ, да, бір тарафтан бақсаң, егер бала яшыңды айнені татар жет ештімесе, бұл өже, по-моему, полноценный бір инстан ол алмаз, по-моему. Егер татар жа айненесі ештімеген болса егер. Шын бақасын, бұтын еркес өзім нағы балларын русша лафет еді. Русша, олар айнене даже татар жа ештімей олар. Вот в чем дело. Трагедия где? Ну, біздің дара, а? Фаджа. Фаджа. Фаджа, это самый натуральный. Білмеймін. Нас болажақ біздің мүлетіміз мұнда өші насыл. Конечно, мен әтсамы, бөшеге бек қаршыман бөшелерге. Білмейм, башқалар үшін бекім бұл бош шидер, ама тек менім үшін деңгіл. Чүнкі мен битамнен остым. Бір күн кечмейді,
қырым аңылмаса. Нені қолымызға алмасақ, әрші қырымын шелерінен фарқланайды. Мысалы, ой, бита, бір армут кетірдім. Аша бақынсын, ей, армутымы балам. Мына қырым армутлары. Сен аша бақсаң да. Нен алсаң да, емекін алайық мы, урбаны алайық мы, аваны алайық мы. Бай авасы бір, бүгін бір яқшы десен, ой, авам о. Мен белесем, инсан ветансыз бүрші дегіл. О, инсан дегіл. Оле эфсане масал китаплары масалар үсінде тұрмақ керек. Эр бір қорантада. Эр бір қорантада маса үсіне ве эр күн оқылмақ керек. Ну, менімде ватан, білесім, әлбетте, о, бір қиметлі сөз. Бұ яшымызда біз білеміз қиметлігін. Ама бала чағамыз осы. Торынлар осы. Менімде Қырымда чоқ әсерлер олмақ керек. Бақча олсын. Анда шеер бір мейдан чықларды олсын. Чешт нелерді. Бізнен бағылы мевзу екелер Садово парковая скульптура айты бар. О, анда әфсаненен бағылы. Масалаларынан бағылы. Бұл шилерден ватан башлана. Бізін кичек торынларын алсақ, балачағанын алсақ. Чүнкі біз сөзінен не қадар айтсақ та, ватанымыз севмек керек, бала аңнамай. Оның бір ішлерінен тазықламағы керек. Не қадар етрафта о ішлер олса, о қадар ватан аңнашыла. Вақты сәті келішкенде, месхор қойының намлы егітлерінден бір-бір артындан пек чоқ құдалар келселер де, аби қарт, қызым да яштыр, деп оларға рет етіп, йоқ демектен вазгечмеген. Күнлерден бір күн, арзы, ялыдаки чешмеден су алмақчын барғанда, чешме янында ғаспыралы әмір асан адлы, арслан қияфетлі, шайын бақшылы, деліқанлы егітіні көріп қала. Бегене, ве яш қызының юрегінде севгі дұйғысы пейда ола. Шукінден соң, севгілісіні қатырындан чықармаған, ақшамлары ялы кенарына келіп, деніз далғаларыны далғын-далғын сейретер екен, арзының қалбінде әмірасанға ашқ, ве муаббет гүллері ачылған. Күнлерінің бірінде Анадолы ялыларындан алыш веріш үшін сық-сық месқорға келіп кеткен, өзінің айнежіліге ве доландырыжылығынен белі олған базырген Али Баба адлы айдутның елкенлі кемісі кене месқор ялысына келіп янашқан. Бұй әтрафта Али Баба ялы бойы көйлерінден дүлбер қырым қызларыны қырсызлап, Түркиеге бейве пашшаларының сарай харемлеріне сата деген лафлар жүре. Іште шу қарт тілкі, арзыны ялыдаки чешме янында көріп қала, ве шу күнден арзының әр адымыны излеп жүре. Оқығанда, ештікенде, мында бір пек яқын бір образ бойынша яқын бір алақа бар. Біздің яшайышымыздан, өфсәненен. Мына бұ ерді мен сезем бөлі яқын бір алақаны. Не қадар гүзел мына халқымыз яшайды.
мева, бағлық, дүлбір айлелер, қызларымыз, яшларымыз, кенеде мына, бұл деңіз, қаялар, келе ақылыма бұл ефсанен неткенде, оқығанды. Мына ер қоқысы, ватан қоқысы, ер қоқысы. Табиат қоқысы, мен білмейм, ондан башлай. Мен белкім башқа адамды башқа түрлі, менде бұлі, мұна ерін көргенде, табиатын көргенде, яны, етрафын көргенде, бұл ватан маға. Дженнет кебі, да? Дженнет кебі көрінейді, да? Олар айтқанда, әвле өз-өзіңе дженнет кебі көрінші өлейді. Ама дүлберлік бар. Ама вот инсанға гүзел, рат яшама, ерше йоқ. Бір аз вақыттан соң, Эмір Асан Аби қартының евіне құда тақшындырып еберді. Аби аға, екі севданың бір-біріне олған ашқ муаббетіні көріп, өз баба разылығыны берді. Шен бар мевсімі еді, дост қызлар топлашып, нишан жиыны япылды, ве ойлеліктен гүзел арзыны нишанладылар. Той неден башлана? Нишандан. Пек мераклы адет. Але бүгінге же сақланған. Нишан. Дос тоғры нағышнен бағылы. Чүнкі жиезде чоқ шелер нағышлы олмалы. Бірінде башлайық Құран қапыдан. Құран қапсыз қызбала ақайға да шықмас белкем. Шо үшін мына Құран қаплар, чешіп түрлі дүлбер ев жиярлар, евлерін жимақ үшін. Урбалар, фес, құшақлар, үчқұрлар. Нағышынен бағыла, чорап баулар, аяқаплар да нағышлана. Феслер, нағышсыз, білесізім, шырынлығы жоқ. Нағышсыз шырынлығы жоқ бұл мерасымны. Әлбетте, қыз тарафта омарамалар, сон, бақшышылар. Қайнанаға не мүлкім бағышлама? Наз дүлбер әдет келін қайнанасына өз қолынен нағышланған марама. Яда шербентіна бағышласа. Наз дүлбер. Мен білмеймін, нағышсыз бір әдет бар масыл? Тасауыр етмекін чәресі жоқ. Мен білесем, әпсі мерасымырлерін нағыш ярыштыра. Бұл орнеклер 100 еллар мен ойылды, 100 еллар мен орнеклер үсінде чалыштылар бізің бита үздәтларымыз. Ама бүгін біз не көреміз? Дүлбер әджайып бір шей. Ораза байрам 3 күн, Құрбан байрам 4 күн. Тамам байрамның шу 4-інші күні арзы ве асанның той күнлері. Узақ ве яқын көйлерден, та айвасыл дере көйлерден мұсафырлер келген. Йоллар, соқақлар, шенгленген халқнен толған, ер ве ойынларының чалғы чағананың сеслері узақ дағыларға седасыны яңғыратқан. Мейданлықта топланған яшылар ве қызлар, қоран тепіп, чыңлар ве манелер айтышқанлар, бір-біріне яулықлар бағышлағанлар. Бұтын етраф шен шераметлікке ғарқ олған арада арзы келін одасындан чықып, башына марамасыны ортып, қолына бақыр күгімуна алып, балалықтан білген сырдашы чешмесінен саулықлашмақ үшін ялы тарафқа ашқа. Чешменің янына келі, ташларыны сипап, татлы балалық чағыны хатырлап, хаялларға далған. Арзы өзінің мағзун еріні ерларкен, чешме өз шырылтысынен, деңізде өз далғаларының чырпынтысынен оңа зіл тұтқанлар. Завалы арзы ғафлетте, геже қаранлығында,
чешменің артында, чалылар арасында, деңіз айдутларының тайфасы сақланып, оны беклегенлерінден хабері йоқ. Бірден оның башы үстінде бір шытырты қопты, бір сымышық кібі оның огнес чырап түшті, екі куветлі әл оның инже беліне сарылды. Арзы бар сесін топлап күчіражақ олды, ләккенда бірісінің күчілі әллері қызның ағызыны қапатып, башына чуал сарды. Күчірмақ дегіл, атта нефес алмақның чәресі қалмады. Нефсхор Алибабаның елбасшылығында бұ хайын хынзырлар тайфасы қиметлі авларының әл аяғын бағылап, омызларына ұрып, ялыда азыр тұрған елкенлі кемі тарафқа шықтылар. Айны вақытта арзының аджы жан әлеметінден қычырған сесі ештілді. Чалғы чағананы тоқтатып, бүтін дүгіндегі халқнен берабер ялыға чапып келділер. Афсус, кеч қалғанлар. Али Бабаның кемесі ялыдан ұзақта.